Менің атам Ұлы Отан соғысы ардагері. Құмаров Құсайын 1923 жылы дүниеге келді. 1942 жылы 18 мамырда Бұқтырма аудандық әскери комиссариатының шақыруымен майданға алынды. Сол жылы қараша айына дейін Краснопольск училищесінде, жаяу әскер училищесінде оқыды. 1943 жылдың наурызына дейін 22 жеке мототехникалық батальонның курсанты болды. 1943-1945 жылы зенит полкының бөлімше командирі ретінде неміс фашистерге қарсы соғысады. 1943 жылы екі рет жараланды. Воронеж, Таганрог қаласында болады. Польшаның Краков қаласына дейін жетіп, сол жерде жеңісті қарсы алады. Соғыс аяқталғаннан кейін 1947 жылға дейін армия қатарында қалып, радиопеленгатор бастығы қызметін атқарады. За победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 года, за воинскую доблесть, за отвагу, бірінші дәрежелі отан соғысы орден медальдарымен марапаттады. Туған ауылына жіберген хатында Құсайын атабыла деп жазды. Қымбатты туыстарым, суретте Обухов, Кумаров, Лагин және Бектазаров. Осы төрт жігіт бейбітшілік үшін тартыста күресіп отырмыз. ...2011 жылы Өскемен қаласындағы этнопарк ауласында Құмарұлы Құсайын атына арнап балалары бұрқасында ескерткішін орнатты. Сонымен қатар, балалары әкелеріне арнап мешіт салып, сол мешітті 2012 жылы Бастаушы ауылына тарту етті. Ағайын көл болар деп көп тілегі, күмбезі көңілімнің көк тіреді. Аланың үйін салып жатыр бүгін Құмаровтар әулетінің тектілері. Осындай ұлы тойда мағыналы, шабыттың шам шырағы жағылады. Разы болып ұрпаққа жатқан шығар, Құсайындай текті әкенің аруағы. Құсайын атаның ұрпағы, 9 баласы, 18 немересі, 6 жиені, 7 шөбересі, 32 жиен жібересі бар. Біздің бейбіт өміріміз үшін үлесін қосқан атам үшін мен мақтан тұтамын. Уақыт өткен сайын сұрапыл соғыстың дүрбелең оқиғалары алыстап барады. Десек те, отан үшін от кешіп, кеудесін оққа тосқан бабаларымыздың ерен ерліктері ұмытылмайды.